Сәлеметсіздер, құрметті YouTube арнамның көрермендері. Мен қазір Қазақстанның халықаралық экономикалық байланысы көрсетілген карта схеманы құрастырғалы отырмын. Бұл жерде біз Қазақстан әлемдік нарыққа қандай тауар түрлерін экспорттайды, соны схема түрінде көрсететін боламын. Ең бірінші мен жұмыс үстеліне арнайы папка құрастырып, оның ішіне Википедия сайтындағы контур карталарды мен жүктеп қойдым. Маған керек ақш-тың контур картасы, Евроодақтың контур картасы, Оңтүстік Корея және Қазақстанның Евразия кеңістігінде орналасқан кескін картасы қажет. Енді мен өзімізге белгілі Snagit редакторын ашамын. Snagit редакторын аштым. Енді Snagit редакторына мен Қазақстанды жүктеймін. Міне көріп отырсақ, құрметті көрермендер, Қазақстанның кескін картасы Евразия кеңістігінде орналасуын мен жүктедім. Енді Қазақстан қандай өнімді қай елдерге экспорттайтынын мен қазір көрсетем. Ең бірінші мұнай саласына келетін болсақ, біздің мұнайды сатып алатын европалық мемлекеттерді мен көк түспен көрсеткімге отыр. Ашық көк түсті таңдаймын. Бізде Германия сатып алады. Германияны белгіледім. Одан кейін Италия мемлекеті сатып алады бізден мұнайды. Біраз бөлігін француздар сатып алады мұнайды. Және Нидерланды елдер сатып алады. Сонымен қатар біраз мұнай өнімдерін, одан кейін металл өнімдерін бізде Қытай Халық Республикасы сатып алады. Енді осы мұнайды біз жолмен көрсетуге болады, немесе бағыттаушы стрелкамен көрсетуге болады. Менің таңдауым бағыттаушы стрелка. Қою көк түсті таңдаймын, немесе мұнда қара түсті де таңдауға болады. Менің ойымша мына өткір бағыттаушы стрелка дұрыс болады, кішкене әдемірек көрінеді. Ең бірінші бізде мұнайлы аймақ ол Батыс Қазақстан, сондықтан Қытайға былай стрелка көрсетуге болады. Келесі стрелкамыз көлеңке белгісімен белгіленіп қалды, оны алып тастаймын. Келесі Германия. Германияға біз КТК арқылы экспорттаймыз, Италия. Сонымен қатар француздарға экспорттаймыз. И Нидерландияға экспорттаймыз. Не экономикалық байланыстардың бірінші картасын салып шықтық. Енді легендаға жазып қоюға болады. Мысалы, және бағыттаушы стрелка шартты белгісіне мұнай
мұнай экспорттау. Келесі. Сонымен қатар біз металл өнімдерін экспорттаймыз, иә? Мысалы, Қазақстан титанды көбінесе біз экспорттаймыз Америка құрама штаттарына. Бұл Евразия кеңістік картасында ақш-тың картасы жоқ. Сондықтан ақш-тың картасы бағана біз жүктеген картадан қиып алып келеміз. Мысалы, мына картаны қиып алып, біраз кішірейтіп қоюға болады. Егер дұрыстығына көз жеткізсеңіз, сгладить все батырмасын басуға болады. Келесі, біз мысалы титан өнімдерін көрсетейік қызыл үзік сызықтармен, иә? Түсін қызылға өзгертеміз. Сонымен ақш-қа біз титанды экспорттаймыз. Титанды сонымен қатар біз Европаның біраз елдеріне экспорттаймыз. Соның ішінде Ұлыбритания бар. Не? Осы екі мемлекет, біраз мемлекетке экспорттаймыз, бірақ көп мемлекеттерді көрсетпей, бір-екі мемлекеттен мысал келтіріп отырамыз. Келесі, мысты экспорттау. Мысты біз көбінесе экспорттаймыз Түркияға және Италияға, иә? Одан кейін біраз бөлігін Қытай Халық Республикасына экспорттаймыз. Түркияны көрсетеміз. Мысты мен көрсеткім келеді. Мына жақтағы сары түспен, иә? Мысты экспорттаймыз Түркия, Қытай және Италия. Италияға тағы да экспорттаймыз. Енді бағанағы шартты белгілерді біз жазып қоюымыз керек. Бұл жерде мысты экспорттау. Қызыл түс бізде титан болған. Титанды экспорттау. Енді Қазақстан өте көп өнімдер шығарады, сатады. Сондықтан бәрін көрсету кішкене көбірек уақытты алады. Біз үш негізгі тауарды қай жаққа сататынын біз көрсетіп шықтық. Енді сатып алатын мемлекеттердің атын жазып қоюға болады. Мысалы Қытай,
ақш, одан кейін Қазақстан, өзіміздің ел, Европа елдерін түгел жазып қоюға болады. Не құрметті тыңдармандар, көрермендер, дәл осындай әдіс арқылы Қазақстанның халықаралық еңбек бөлінісінің картасын сызуға болады. Тыңдағандарыңызға рахмет.